кезде жанаган неге 7 угыз рубль соң төлейсің, соң қалған жан пропсой төлейді. Жанаған не 2-7-ге жаны 200 кірсе сақылды. Түркістан, не Өзбекстан, Ташкентте жан, Түркістанда, Ташкент неде, Шымкентте соң жан сөз жанаған Темірланға қазым қаратамыз жан Түркістанға қожақымда үшіге жан бардық. Ол кезде барғанда енді біз енді ауылда өстік, жаңағы естіп өзі дәретіне білмесек те жаңағы әуелі жерге баратын болғаннан кейін жаңағы комнатаға кіріп жуынып алып жаңағы енді ол кісіге жаңағы барып сонда жаңағы барғанда ол кезде барған кезде не тайқазан болған жоқ. Ол кезде тайқазан жаңағы Ленинградта, бірақ соның ішінде жаңағы не құдық болған. Қазір ол жаңағы құдық жоқ, жауып тастапты жаңағы құдығынан біз сол кезде су ішкенбіз. Одан кейін жаңағы неге күл өтке түсіп көрдік, ол кезде мойшасын көрдік, ол жаңа бәрі жақсы. Сол кезде алладан тілеп садақаны беріп, сонда маған ең бірінші рет жаңағы көрсетіп белгі берген жаңағы не арабтың жаңағы 29 әріпін анық көрсетіп оқып үйрендім. Онда жаңағы көңіл бөлмей жүрдік қой. Мен негізі өзі 13 жасымнан бастап жаңағы аянбеп әурелеп нетті ғой соған. Мысалы адам деген қызыққа мына өзім басына тимесе жаңағы өзі түсінбей сол бәрі түсінбей жаңағы ертегі не сияқты көреді. Сонымен жаңағы жүріп жүріп айтқан жаңағы әр уақыт нелерін тыңдамай жүрдік қой жаңағы қолдап. Сосын біз осы соңғы рет 30 жасына келген бетте жаңағы аянбайды айтты, енді қоймасаң деді жаңағы бәрін, не калек боласың не өлесің деді. Сонымен бір ақ күнде жаңағы бәрін тастап жаңағы намазға жаңағы жығылып сол бәрін бір жерде келдім. Сол жаңағы атамды әурелеп неткен жаңағы соны тыңдамай енді соған жаңа келіп жатырмыз ғой. Бәріміз іздейтін сол жаңағы бір күш құдірет бар екен білеміз ғой. Сол жаңағы әйтеуір қолдайтын жаңағы тазарылуын жаңағыдай енді әркім өзінің несімен сезбесе, бұны айтып отырмын ғой жаңағы қажылықты да сездім. Жаңағы қарағанда көзінен жас кете береді, жаңағы қайтадан жаңағыдай барғың келіп тұрады, жаңағыдай әсер аласың, жаңағыдай көкке көтерілген сияқты. Мысалы жаңағыдай әулие жерге барғанда да жаңағыдай өзіңе жақсы әсерін аласың. Мына адам өзімен несімен сезбесе білмейді, жаңағы аян не аласың жаңағыдай жақсы жаңағыдай әсер ұқсас па Меке Мәдина мен осы біздің әулие аталар аралаған ұқсасы бар ма? Айтып отырмын ғой жаңағыдай ұқсасы жаңағыдай энергия күш қуат қуат сонысы ғана жаңағы ұқсасы сонысы ғана, басқасы ұқсас емес. Мысалы жаңағы біреу нені мысалы жамандағың келмейді. Мысалы арабтарда мысалы ешкім жұмыс істемейді, онда жаңағы бәрі мысалы көбі поварлар, мысалы өзбектер жаңағы таксисттер ол басқа жақтан келген. Просто мында жаңағы алланың бір кереметі, сен жаңағы алланың бар екенін жаңағы өзінің жаңағы адамдармен бірдей екенін білесің. Өзің ойлаңыз, мысалы бәрі бірдей жаңағы бірдей киінген. Ол жерде жаңағы сен бай бол, сен президент бол, сен жаңағы әрекет бол, сен жаңағы кедей бол, жаңағы бәрін бірдей екенін жаңағы білесің. Жаңағы бір бірін жаңағы сыйлайды, жаңағы айтып та жаңағы бәрі құрметтейді. Мысалы бізде жаңағыдай жастар мысалы имам болды болар жаңағы сен жаңағы оқымайсың имам болмайсың деп жаңағы шыға келеді. А ол меккеде ол емес, ол жаңағы бәрін құрметтей сыйлайды. Бір рет бір нені айта кетейін оқиғаны. Айттым ғой жаңағы неге кіші қажылықты жаңағы қажылықты орындау үшін тағы бір шарты жаңағы меккеде Айша анамыз атында жаңағы мешіт бар, сол қаланың келесі шетінде. Соған барып келу жаңағы қиын, өйткені не онда бұрын жаңағы 5 риал болса олар жаңағы пайдаланып 25 риалға көтеріп жүрген. Соған барып келу қиын. Айтқаны басында басқа рәсімдерді орындау оңай болады. Қағбаны жаңағы 7 рет айналу, сафа мен марваны жаңағы 7 рет жүру, дұғаларын оқу ол оңай. Сол жаңағы барып келу қиын. Сонда жаңағы барғанда жаңағы барасында жаңағы ихрам киіп жаңағы ниет етіп мысалы жаңағы әкеммен әкенен мысалы қазір сөйлеген ғой жаңағы әкенің шешенің атын айтып соның атына ниеттеп сол жерден киіп сол жерден жаңағы екі намаз оқып шығуым керек. Сонда бір рет жаңағы ақшам уақыты болып қалды да сосын мен қасымда жүрген жаңағы кісілер жаңағы көбіне үлкен кісілер соны олар жаңағы маған айтып көбі біз жаңағы
мен сайын үткен сен еттірік жаң намаз оқыдым деп жаң еттірік өкізі мені жаң мешті деп жұмыс істедім сөзін бір аңжа ола жаң мені сұрап маған еттірдім сөз жаң мен имам болдым сөзін бір екі жаққа сәлем беріп болғандан кеп қарасам жаң мешіттің тең жартысы жаң адам жаң толып кеткен жаң бәрі жаң маған ұйып жаң намаз оқыды оны жерде ойлаңыз ана ішінде жаңағы мысалы ғалым да бар араб та бар жаңағы бәрі де бар бірақ жаңағы мен оны артынан жаңағы түсіндім бір жағынан жаңағы мен алланың алдында жаңағы бәріміздің бірдей екенбіз біріншіден екіншіден жаңағы сенің өзіңді жаңағы төмендетпей жаңағы сені де жаңағыда біз енді көбіне енді біліміз жоқ анау не деп енді өзіңді былай төмен ұстай бересің ғой жоқ сен де жаңағыдай неге жоғары жаңағы бола алатындай жаңағы сен енді қылып шығарып тұрған алдыға сол алланың жолында бәріміз бірдей иә сондықтан жаңағы сен алла өзі көтере береді мысалы сондықтан жаңағы бәріміз енді ата бабамыз жаңағы әруақ деп шапқан ғой әруақты жаңағы мойындаймыз нетеміз жаңағы қазір көбі жаңағыдай мына түсінбейді да шірік дейді жаңағы алладан сұрады дейді жаңағы ол жаңа айтып отырмын ғой жаңағы мына бәрі мына өздері сезбей өте түсінбей жаңағы білмейді мен айтып отырмын ғой өзім жаңағы бәрін түсіндім сездім сондықтан маған енді жақынырақ та жаңағы өзі жақсы сезесің мысалы мен ауылда мысалы жалғыз өзім ғой мысалы мен мында келгенде уже жақсы болып қалғанмын мысалы жаңағыдай өзім жаңағыдай күш алып нетіп жаңағы жақсарып жақсы беркімбай ағасы енді мына жерде бір айтайын дегенім ағамыз айтады ғой пайғамбарлар біздің қазақ жерінде жатыр дейді ол кісінің жаңағы мен сөзін ол шын айтайын мен жаңағы неге барғанда жаңағы шымкенттің қасында сайрам деген не бар жаңағы аудан жаңағы сайрамда сансызбап дейді ғой иә иә сол сайрамға жаңағы барғанда жаңағы мынау жаңағы мәриям анамыз мына исаның шешесі сол кісінің басында болып өзім жаңағы дұға оқығанмын сол дұға оқығанмын оның сыртында жаңағы тағы бір нені айтып кетейін мына масхабтағылар жаңағы жаңағы білсін дейсің жаңағы не бір күні жаңағы пайғамбарымыз отырған кезде жаңағы тамақ ішетін жаңағы құрма жаңағы тұрмай айнала жүгіре береді сол жаңағы жебірек деп айтады ғой бұл жаңағы кейін келетін жаңағы құлын жаңағы қожа ахметтің не сыбағасы деп сосын жаңағы бұл жаңағы 400 жылдан кейін келеді деп соның енді сонда кім алады деп сонда жаңағы арыстан баб айтқан ғой жаңағы батаңызды берсеңіз жаңағы мен берейін деп содан жаңағы арыстан баба 400 жыл істеп соны жаңағы кімге берген ғой оның бәрінде жаңағы мына көпсіде хикмет жатыр сол жаңағы құрма арқылы жаңағы бізге жаңағы білімді бергенбіз біздің осы қазақстанда жаңағы көп пайғамбар жатқан көп айтпайды мысалы мына пайғамбарлардың 70% жаңағы қазақстанда жатыр мысалы көбі олар жаңағылар айтпайды олар жаңағы түсінбейді сенесіз соған иә мен сенемін өйткені айтып отырмын мен өзі жаңағы мәриям ананың басында жаңағы құран оқыдым жаңағы басында жаңағы болдым жаңағы жаңа айтайын деп жатқан жаңағы сөзімді жаңағы бөлініп кетпесін жанда сол кезде кім жаңағы кім пайғамбарымыздың жаңағы мына 4 несі бар сахабасы бар жаңағы пайғамбардан кейін жаңағы халифа болған омар мысалы жаңағы әрі пайғамбарымыздың атасы болған жаңағы әбу бәкір жаңағы осман мысалы жаңағы біздің қазақтар енді қысқаша оспан не деп айтып сол кісінің өзі айтқан ғой жаңағы кім деген жаңағы мен үшін жаңағы 2 рәкат намаз оқып жаңағы не жаңағы неде истижаб деп айтқан ғой оларда арабша жаңағы аты истижаб дейді жаңағы енді бізде сайрамда жаңағы түркіше қасиет деп айтып отырмын сонда мен үшін жаңағы 2 рәкат намаз оқыса жаңағы мен жаңағы жақсылық беремін деп өзі төртеуінің 4 түрлі айтқаны бар мен ұмытып отырмын қанша мен енді жаңағы мақтанға болмайды сон солар үшін жаңағы пайғамбарымыз үшін жаңағы 4 халифа үшін әрқайсысына бөлек бөлек жаңағы 2 рәкатта жаңағы намаз оқып соны істеген ондай болмаса олар неге айтып кеткен жаңағы сыйлайтын сондықтан әрқайсысына жаңағы себеп болмаса оны айта алмайды ғой мысалы соны айтқан соны жаңағы жаңағыдай орындадым сондықтан біз көбі айтып жатырмын біз көбі өзі түсінбеген үшін білмегеннен кейін біз мына тарих алла қаласа шындық жатпайды дейді ғой шындық бәрі шығады ертең тарих шығады бәрі айтылады жаңағы иә пайғамбарымыздың осы жерде жатқанын мысалы нелерін сол бәрі
Allah razı akın dağınızı келет ой бәр. Жақсы рахмет. Енді мынау сіз қамшы алып кеттіңіз, қандай өзгеріс болды өзіңізде? Сол туралы айтайықшы. Иә. Қамшы алғанда мына ішіндегі мына адамның мысалы мына бойында жанды мына кір жетті, өрістейтін бізділеріне көбен түсінбейді. Сол жағы еттің терінің арасындағы сол жағы мына тазарлады, мына өзін жағына жеңіл сезінесің, өзін жағы жақсы әсет арасында ол жағы көбі түсінбейді. Жаңағы біз ата-бабамыз не істеп кетті, ол бәрі жаңа өмірден алынған, мысалы мына мәз кию, жаңа жылы жүру, жаңағы 40 күн соң жаңа әсері көп, біз жаңа көбі жаңағыдай оны жаңа түсінбейді. Өз басынан өтіп өзін сезіп өзін істегеннен кейін барып жаңағы түсінесің. Бізге жаңа көбі мына айтқан кезде жаңа ертегі сәті келеді, өзі жаңағыдай неттен жаңа көп жақсы көрдің, жаңағы тілмен айтып жеткізе алмайсың да, жаңағы өзі сезінуің керек. Ол жақсы әсер, жақсы болады. Енді өзіңіз сияқты қарияларға не айтасыз енді? Мен айтарым жаңағы не, мына қазіргілер жаңағы шорт киіп алып жаңағы келіннің көзінше шауып жүреді. Сонда ол қандай ата бол, жаңағы келіннің көзінше жаңағы шорт шауып жүр. Соны алайық, ақсақал болу керек қой жаңағы, неге өзінің ортасын үлкен, бұрын үлкен кісілер неге ақсақал деген үлкендер жаңағы неге сыйлаған. Мен енді өзім арманым әйтеуір сол бұрын үлкен кісілер саған үлкендік болып өзін жаңағы әйтеуір жастарға жаңағыдай айтып, оны айту үшін сен біріншіден өзін орындап, соған өзің лайық болу керек, мен соған лайық болуға жаңағы тырысып жүрмін. Жаңағы ата бабам жаңағы айтады, жеті атасын білмеген жетесіз дейді. Мен жаңағы жеті аталарым жаңағы түгендеп, онсыз да жеті ата емес, сен енді жиырма бір атаңды білуің керек. Қалай жиырма бір ата? Жаңағы жеті ата мысалы нағашы, жеті ата қайын жетті. Мен әлі шүкір әйтеуір бәрін түгендеп, мысалы құран хатым шығартып, жаңағы аталарым бәрін жаңағы соны жаңағы істеп жатырмын шамам келгенше. Одан жаңағы оның да жаңағы хикметі жаңағы көп. Алла тағала өзі жаңағы сынақ қояды, сен сол сынаққа сол сабыр етіп жаңағы орындау керек. Көбі жаңағы түсінбейтін саны өлгендер сөйлемейді. Неге жаңағы атала жаңа батасын бермесе сосын қайдан берін, сол жаңа айта сен не істеуіңді соны мойындауың керек. Жақсы, рахмет. Тағы да талай сұхбат әңгіме жүргізерміз. Рахмет, жақсы әңгіме болды деп ойлаймын. Қайырлы күн болсын, кезекті сәрсенбі сәтті күні. Бүгін шырақ Баянбай атаның ортасында. Енді әр шырақта ағамыз бізге халыққа көп уағыздар айтады. Енді ғылым мектебі ғой, жалғасы бас енді Укаша ордасынан басталады ғой. Енді осында келгесін, сіздер енді ақталып қызмет істеп жүрсіздер, әрқайсыңыздың айтарларыңыз бар халыққа. Ағамыз екі сағат сөйлесе, сіздер енді бір жиырма он минут сөйлесеңіздер де, бірсыпыра әрқайсы сөйлесе бірсыпыра уақыт халыққа керекті. Қазіргі уақытта бір ізденісте жүрген адамдар кейбір айтады, міне жаңа түсіндім дейді. Бүгін маған бір апай келді қолөнерімен, сонда неге кетейін деп жатыр балалармен Турция барайын деп жатыр, сол жақта тұрмақшы. Енді балалардың балаларын бағуға. Сосын енді мен кішкене былай айттым, мен сіз ол жаққа кетсеңіз, сіз бұл қазақтың жерінен ажырайсыз, оның киімін киесіз, оның тамағын ішесіз, оның ауасын иіскейсіз деген сияқты айтып жатқанда шошып кетті де, қалай деп, мен білген жоқпын дейді. Сондықтан енді мүмкін айтылды, Баян сол ғана айтты, бірақ та енді сол айта-айта сол бүгінгі мына кездескенде осы бір себеп болды ма, әйтеуір апай ана жолда бір келіп қолын тигізіп, бір қолымнан бір сауап болсын деп келіп кетемін дегенде мен үйде болған жоқпын. Енді бүгін хабарласқасын келіп, бір сағат болсын әйтеуір кел дедім. Сондықтан мынау халық ізденісте, халық қазір мысалы біз осыны қадірін білеміз бе білмейміз бе, осы жерде жүріп ағаның жанында жүріп. Осыдан бұрын үш жыл бұрын мен өзімді есіме түсірейін, аға келерінің алдында хабарласардың алдында қобалжып жаңағыдай бір түрлі бұл қалай екен, ізденісте болдым да бір қуаныш жүректе толқып, енді соның қадірін қазір жоғалтып алдық па жоқ па деген сияқты мен әрқайсыңыз қойғым келеді. Ісіміз сөзімізге сай болып жатыр ма қазіргі уақытта? Өйткені халықтың енді біз ата жолы қазір ағамыздың бір үлкен бір қазір халыққа
осы үміт артқан осы ата жол деп ойлаймын. Өткені кеше біз мешітке барсақ, кеше біз қажылықты қозғасақ, қазір халық сол атуалы айтылып атыр да. Қандай бір іс қозғасақ, аға қандай бір нені айтса, халық соған ілесіп, тақырыпты іздеп, жақсы жағынан қарастырып атқандар да бар, абай танушылар да бар. Сондықтан осы жерде сіздерге сөз берсем, үлкендерге, қарияларға бүгін енді бәрін шақырып едім, келіңіздер, өйткені бұл шыраққа қол жете алмай жатқан қаншама халық бар. Енді қолымыз жетіп, соған уақытымызды бөлуге уақыт таба алмай жатырмыз. Иә, уақыт тығыз, бәрімізде жұмыс бар. Енді біз халыққа тұрғасын, осы аған жанда жүгесін мен ойлаймын, енді ісімізбен сөзіміз сәйкес келу керек деп. Аға не айтасыз, Қонысбайға сізге берейік сөзді. Не айтам мен, бұл шырақ деген, бұл жол деген өте қасиетті, ұлағатты әдемі жол. Соны әдемі кісілер жиналып, әдемі ғып алып кетсе, ол жол өте бір күшті жол болады. Мұшың күшің көбейіп кетсе, онда білмеймін енді. Мұшың күшіңді көбейтпеу керек, әдемі жүріп әрекет қылу керек. Әр бір қыздар. Қыздар шылы ішере жүріп босап кетіп қойған бандыр қойса жіберіп қойған ба. Сәл қызықта өз қыздарын жүрсі. Соны сәл пысықтап қойсаң жүр әдемі болайын деп тұр. Бір жаман боп, бір жаман бір шықайсы жоқ, жақсы ұны кейде кетіп қалады да. Соны сәл хай-хай деп қойсаңыз жүр әдемі болады. Бұл жол өте күш бұған жетемай жүрген адам есеп жоқ. Өте есеп жоқ адам бұған кіру, бері, келу. Bir yerden leşini al, o onayla çaruva yemez. Bir kamşının özünde niye dur? Neşe hikmeti Allah'ın hikmeti dur. Kanday ademi. Bir boğana giyen rahatlanıp, cengildenip, canınız kırıp kaladı. Yani bir kamşının özü. Demse batır mınır kuysalar, o da kanday ademi. Sonun bari öte jaksı nersi. Sonu arğıray damıta veri görüp de damıta veri görüp. Не құрым көп дамытса, сол құрым сонда жақсы болады. Демді көбейтіңіздер, ілажы болса. Өшердегінің бәріне дем салып, дем деген өте жақсы нәрсе. Жақсы. Кеше жақсы бардық, өте әдемі. Жу жоқ, су жоқ. Түшкім-түшкім сынап атқан жоқ. Қайда бардыңыз? Қоңыр әулиеге бардық. Үш күн үйден шыққандан үш күнде қайтып келдік. Өте жақсы әдемі барып қайттық. Алла қабыл етті ниетімізді. Қыздар да жігіттер де бір сыдырға әдемі болды. Сондай әдемі болып жүрсе, өте әдемі болады. Жәмемендік ішілер бар екен ішінде мен байқап қалдым бір-екі қыздар. Бұл жақсы емес ол. Түзу жүрген әдемі де. Түзуге, тураға іштеме жетпейді. Түзі әдемі жүрсе, өте әдемі болады екен. Осы біздің айтарымыз. Енді сіз кейін келдіңіз ғой, бірақ та сіз кейін келсеңізде осы ортаға тез кіріп жаңағыдай араласып кеттіңіз. Қазір енді Қожа Ахмет Ясауи атаның ордасында сізді аға рұқсат берді зікірді оқуға. Енді сіздің бір жетістігіңіз бар ма? Әлде киімді ерте меңгердіңіз бе? Сіз енді емші болдыңыз. Енді сол емшілікпен қоштастыңыз ба толық? Емшілікте енді мынау толығында қамшы неғысы оды келеді ғой, қатар жүреді ғой бәрі. Мен тастайым деп оны айта алмаймын. Бұл қатар жүретін нәрсе ғой. Өзі Алла Тағалам аржақта маған осы Ясин сүресін берген. Осының шифасы бар сенде. Сен Ясин сүресін сала берген деп рұқсат берген. Мен сонымен сол Ясин сүресін сап келдім көп нәрсе. Майда шүті қысқа сүрелерді саласың ғой, бірақ асынабын ой, мен Ясинді 40-қа жеткізіп отырмын. Кешеге дейін, осы жаққа келгенге дейін. Яққа келгенде енгенде бір-екі кісілерге демса жібердім. Алғаш түсінбей, білмей. Оны немесін жасырамыз, турасы да.
Bu kiyin toktat degen eken toktat koy jay jay. Birden toktat jiberdim dep aytamayım, ötürüp aytmayın. Bırak toktattım. Sonday. Kanday sorağınız var ta. Жақсы, енді жастарға не айтарыңыз бар? Жаңаға айтып кеттіңіз ғой енді. Бұл да енді әлі бұл жаңа бастап атырмыз ғой енді. Осы ата жолымен тағы да басқа жол бар ма? Қатар жүретін. Адам басқа жолмен көріп тұрғаны жоқ. Осы ата жолы ғой. Ата жолын жақсы игеріп алып кетсек жабылып. Әне өте әдемі нәрсе сол. Соны жабылу керек те, жабылу керек. Әрі сол үйдің адамындай болып, анау бүйтіп қойды, мынау бүйтіп қойды, мынау аяғым шалып жіберді, анау тура сөйлемеді. Ондайын мен шығарып тастау керек, миын. Керек жоқ. Тура жүре бер болды. Алла бәрін көріп тұр, Алла біледі. Жақсы жүре берсе, жәдеме болады. Altyazı M.K.